Өзгеде жаңалықтарға. Бұл Бородулиха ауданың шаруалары егіс алқаптарының көлемін 2000 гектарға көбейтті. Осыған байланысты егін түсімі артты. Аудан басшылығы алдағы жылы осы қарқынды дамытып, мал шаруашылығындағы мәселені шешуді мақсат етіп отыр. Бұл туралы ауыл шаруашылығы қызметкерлері күніне арналған салтанатты шарада айтылды. Биыл ауыл шаруашылық күні Бородулиха ауданының аймақтық орталығы Новопокровка ауылында өтті. Округ маңызды деген салалардың бірі егін шаруашылығымен айналысады. Ауданда егін шаруашылығының дамуында серпін болғанымен мал шаруашылығының дамуы төмен. Мал шаруашылығындағы мәселені несиелендіру арқылы шешуге болады. Бізде сүт қабылдайтын 9 пункт бар. Сүтті өндірушілер алып кетеді. Бұл адамдарды ынталандырады. Бізде 9, 12, 15 бас сиыр ұстап, тұрмысын түзеп, алғашқы несиелерін жапқан отбасылар бар. Өздері жем шөпті ешқандай мәселесіз сатып алады. Ауданда дәнді дақылдан өзге күнбағыспен зығыр өсіріледі. Биыл дәнді дақылдар гектарынан 14,6 центнерден күнбағыс 10 центнерден алынды. Бұл өткен жылғымен салыстырғанда барынша жоғары көрсеткіш. Аудан әкімі Григорий Акулов ауыл шаруашылық саласының барлық қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтай отырып, жемісті еңбегі үшін облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мен Бородулиха аудан әкімшілігінің мақтау қағаздарымен марапаттады. Еңбегі еленгендердің арасында механизм организатор Светослав Илющенко да бар. Очень рад. Аудан әкімі мен жұмыс берушінің еңбегімді бағалағанына өте қуаныштымын. Бұл төгілген маңдай тердің еш зая кетпеген деп түсінем. Алғысым шексіз. Айта кетерлігі, салтанатты шара жергілікті кәсіпкер есебінен жөнделген ғимаратта өтті. Аудан басшылығының келтіруінше, елбасының халыққа жолдауында айтылғандай, осындай демеушілердің қолдауының арқасында ауылдың жағдайы жақсарып келеді. Халықтың өмір сүру жағдайын соны қолдауға азаматтардың бәрі атсалысуы керек. Әркім өзінің қолынан келгенше сол жағдайда жұмыс істеп, халқымыздың жағдайын көтерейік. Халыққа қажет мәдениет орны керек болды. Ауылда болмады. Біз соның әкімшілікпен бірге ақылдаса отырып, бірінші ремонт осы өзіміздің бар клубымызды жөндейік. Ауыл қажетіне жарасын деп. Округте 16 шаруа қожалығы бар, сондай-ақ 6 серіктестік дәнді дақылдарды өсіріп, өңдеп сатумен айналысады. Рысқұл Матвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.